Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданында да жылту маусымына дайындық пысықталды. Мамандар қазір Миялы ауылының маңындағы табиғи фактордың әсерінен ақауға ұшыраған газ құбырын жөндеп жатыр. Жұмыстың жүру барысын өңірге арнайы барған Қазтрансгаз аймақ компаниясының бас директоры тексерді. Көктемде тасыған Ойыл өзені Миялы ауылының маңындағы сайға құйылып, екпіні қатты ағыс жерге көмілген газ құбырын шайып, су бетіне шығарып жіберген еді. Сол ақауды жою үшін жұмылдырылған мамандардың жұмысы ауыл тұрғындарының көңілінен шықты. Қазір жөндеу аяқталып келеді. Осылайша жылту маусымда көгілдір отынсыз қаламыз ба деп дабыл қаққан жұрттың күдігі сейілді. Тонада осы мынау су тасып келгенде көктемде мынаның бәрі шығып кетті ғой. Жұртты зере кетті. 20 күннен кейін атапетін сезон басталды, сонда қалай өтіп зарлап жүрді. Тіпті жақсы болды, тез жасалды ойлаған жоқ едім. 21 елді мекеннің тіршілігі осы су бетінде қалқып тұрған газ құбырына тәуелді. Қауіпсіздікті бірінші орынға қоятын Қазтрансгаз аймақ мамандары сай жанынан қауіпсіз орын таңдап, арнайы техникамен бұрғылап, 8 метр тереңдікте 150 метр жаңа газ желісін жүргізді. Қазір құбыр қысым арқылы тексеріліп жатыр. 315 диаметрлі газ трубасын өткізіп шығардық. Қазір біздерде енді ауамен қысым беріп, апресокс белгіне басты магистралға шалғанып, халыққа газ тұтынуға пайдалануға беріледі. Тексеру жөндеу жұмыстары тек Миялы ауылында ғана емес, еліміздің барлық өңірлерінде жүргізілген. Жауаптылар жылту маусымына сақадай саймыз деп отыр. Қазтрансгаз аймақ компаниясының бас міндеті газ тұтынушыларға көгілдір отынды апатсыз, уақытылы, сапалы тасымалдау жеткізу. Жылту маусымға 100% Қазақгаз компаниясы дайын. Су бетіндегі қалқып тұрған құбыр кесіледі, ал көгілдір отын жер астымен жүргізілген жаңа желге бағытталады. Жөндеу жұмысы апта соңына дейін аяқталады. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атырау облысы.